Орталық сайлау комиссиясына бүгін оппозициялық үміткер де құжатын тапсырды. Кезектен тыс президент сайлауына түсу үшін Нұрлан Әуесбаев тексеру рәсімінен өтеді. Кандидат жалпыұлттық социал-демократиялық партиясы атынан саяси додаға қатыспақшы. Жақтастары өткен аптада дауыс беру нәтижесі арқылы Нұрлан Әуесбаевты таңдаған болатын. Оған қатысты шешімді орталық сайлау комиссиясы келесі аптада жариялайды. Тіркемей қою да мүмкін, тіркемей қою да мүмкін. Өйткені құжаттардан қателік тапса, болмаса, басқа бір жағдайлар болса, оны комиссия қабылдамай қою мүмкін. Нұрлан Әуесбаев құжат әкелгенде қорққан жастырмайды. Комиссия мүшелері үміткерді қақ алдына отырғызып, құжаттарына терең үңіліп, тексеріп қабылдап алды. Енді жауабы бірнеше күннен кейін белгілі болады. Кандидат мұндай саяси додаға алғаш қатысып отыр. Сондықтан партияластарына сенім артады. 118 мыңнан да көп қол жинауға сенімдімін. Өйткені мені халық қолдайды. Менің артымда күшті партия бар, халқым бар. Сондықтан біз бұған сенімді келеді. Мен елдің патриот есебінде өзіміздің президентті сыйлайым. Ал бірақ мынау додаға түскеннен кейін енді кім жеңбейм деп қатысады додаға. Жеңуіміз керек. Түрлі қобалжуды бастан өткеріп, жалпыұлттық социал-демократиялық партиясының өкілі құжатын өткізіп кетті. Бұған дейін алғаш кандидат Жигули Дайрабаев пен Мейрам Қажыкен де бұл күйді басынан өткерген. Жалпы президенттікке үміткер орталық сайлау комиссиясына мынадай құжаттар тапсыруы тиіс. Олар хаттамадан көшірме, дауысқа түсу туралы өтініш, өмірбаян, жарна төлейтін есепшот, жеке басын растайтын құжат, дипломы және мемлекеттік қызметтегі тәжірибесі туралы құжат. Қайсысы бол жеңімпаздың бар әлеуетін көрсетуге 7 жыл уақыты бар, дейді саясаттанушылар. Кім жеңсе де 7 жылдық мандат оның бірінші және соңғы мерзімі болатыны анық. Ол қайта сайлануды ойламайды. Сондықтан өзінің шектеусіз құзыретін тек саяси реформаларға ғана жұмсайды деп ойлаймын. Құжат тапсыру уақытын орталық сайлау комиссиясы 11 қазанға дейін белгілеген. Яғни енді құжат өткізетін кез келген үміткердің 4 күн уақыты бар. Одан кейін орталық сайлау комиссиясы тексерістен өткен үміткерлерге саяси науқанға кірісуге ресми рұқсатын беруі тиіс. Азиза Тулинби, Асылхан Саминбетов, Темірлан Нұртаза, КТК.